өңірлерді дамытудың 2020 жылға дейінгі мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыру барысында бес бүтін онан 3 миллиард теңге ысырап болған еліміздің алты өңірінде осынша қаржы жымқырылып мақсатсыз жұмсалған бүгін бұл туралы мемлекеттік хатшы қырымбек көшербаевтың төрағалығымен өткен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл мәселелері жөніндегі комиссия отырысында айтылды әсіресе мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыруда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және ауыз сумен қамту салаларын жемқорлық жайлаған Бейберекет жұмсалған бес бүтін онан үш миллиард теңгеге қатысты жеті эпизод бойынша сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталып әзірге екі жеті миллион теңге ғана қайтарылды комиссия отырысының қорытындысы бойынша мемлекеттік хатшы құқық бұзушылыққа жол берген себептерді жоюды тапсырып мемлекетке келтірілген зардапты өтеу мәселесіне ерекше назар аударды